19-ші тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, сізге көп нәрсе байланысты болады. Бар күшіңізді қанша салып бақсаңызда, сізге артылған үміттің барлығын ақтап шығалмауыңыз мүмкін. Сол себепті, сізге барынша ұстамды болып, мәселенің шешімін табу үшін, қолыңыздан келгенің барлығын жасауға кеңес береміз. Торпақ, бұл күні барынша төзімді болуыңыз керек, себебі бүгінгі күні жүйкеңізге тиетін нәрселер көп болады, оның үстіне сіз қобалжумен жүресіз, уайымдамаңыз, барлық нәрсе аяқталғаннан кейін сіз өзіңізді барынша жеңіл сезінетін боласыз. Егіздер, өткен оқиғалар есіңізге жиі түсіп жатуы мүмкін, алайда өткеніңіз болашағыңызды білдіреді деп еш қорықпаңыз. Егер де қажетті жерде нақты шешім қабылдай біліп, қатаңдық таныта білсеңіз, барлығы да жақсы шешімін табады. Сынақтардың болып тұратынын естен шығармаңыз. Шаян, бүгінгі күні сіз мүлдем ұмытып кеткен адамдар жолыңыздан шығуы мүмкін, алайда олардан қорқудың еш қажеті жоқ. Мұндай кездейсоқ кездесулер тек қана жаңалықтардан басқа ештеңе әкелмейді. Бастысы өзіңізді сабырлы күйде ұстап, жеке шаруаңызды атқаруға бар күшіңізді салыңыз. Арыстан, бұл күні өзгелердің көмегіне жүгінудің еш қажеті жоқ. Сізге кейбір адамдар қолдау, көмек көрсетуге ниетті болғанымен, кейін сол көмектерінің қайтарымын жасау керек болады. Сол себепті, бұл күні мүмкіндік болғанша жалғыз өзіңіз әрекет етіп, өз шаруаларыңызды мүмкіндік болғанша аяқтап тастауға тырысыңыз. Бекеш, қазіргі уақытта барлық мәселелеріңізді ұмытуға қолайлы сәт тумақ. Кейбір нәрселер сіздің тікелей қатысуыңызды талап еткенімен, бұл бұрынғыдай сізге ауыртпашылық түсірмейді. Бұл күні өзіңізге барынша тынығуға мүмкіндік беріп, шиеленіскен нәрселерге қатыспауға тырысыңыз. Таразы, өзгелердің сөз үшін сіздің шаруаларыңызды жасап береді деген нәрсені күтпегеніңіз жөн. Жеке шаруаларыңызды тек өзіңіз ғана шешуіңіз керек. Сондықтан да жеке шаруаларыңызды толығымен аяқтамайынша, өзге жобаларға ауысушы болмаңыз. Саршаян, бүгінгі күні жағдайларды өзгерту үшін қандай да бір маңызды қадам жасамауға кеңес береміз. Сонымен қатар қол қусырып отырудың да еш қажеті жоқ. Алайда жағдайларды ой елегінен өткізіп, айналаңыздағылардың пікірін зерттеу, талдау сіз үшін жақсы идея болмақ. Мерген, қазіргі уақытта сіздің денсаулығыңыз аса жақсы емес көрінеді. Иммунитетіңіз кейбір жағдайлардың кесірінен әлсіреп қалғанға ұқсайды. Бұл күні денсаулығыңызды күтуге, дәрумендер қабылдауға арнағаныңыз жөн. Мүмкіндік болса, дәрігерге қаралып, нұсқаулықтарын алыңыз. Тәуешкі, өміріңізді жеңілдету үшін осы күннің беріп тұрған барлық мүмкіндіктерін оңтайлы пайдаланып қалыңыз. Бұл күні кейінге қалдырып келген мәселелерді шешуге мүмкіндік бар. Барынша жылдамдық танытсаңыз, кешкі уақытқа дейін деміңізді басуға мүмкіндік болмақ. Өзгелердің көмегіне аса құлшына бермеңіз. Суқұйғыш, бұл күні атқарылмай келген күрделі шаруаларыңызды қолға алып, оларды аяқтауға мүмкіндік бар. Бұл іскерлік өміріңізге емес, жұмысыңызға да емес, керісінше жеке өміріңізге, жақындарыңызға қатысты шаруалар болуы мүмкін. Бұл күні осындай мәселелер жылдам шешімін табатын болады. Балықтар, маңызды әрі ұзақ уақытқа жоспарланған маңызды шешімдер қабылдауға аса жеңіл күн болмайды. Бұл күні өзіңізді маңызды шешімдер қабылдау секілді үлкен жауапкершілігі бар шаруалардан аулақ ұстағаныңыз жөн. Бұл күні аса күрделі емес, жеңіл шаруалармен айналысып, жақындарыңызға, отбасыңыздағы жандарға көңіл бөліңіз. Жұмысыңызда да ұзақ кідірмеңіз, отбасыңызға да көңіл бөліп тұруды ұмытпағаныңыз жөн. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.